Қыста апат болмау үшін әр үй техникалық дайындығы жөнінде акталуы қажет. Бұған әрбір үйдің кооператив иелері мен Трансэнерго акционерлік қоғамы ғана емес, тұрғындар да жауапты. Ақтөбе қаласының тұрғын үй қатынастары бөлімі халықты мына жылыту науқанының басталуымен хабардар етеміз. Әрине үйдің күтілімі бүгінгі таңда тұрғындардың өздерімен үйдің басқару органдарына, пиктерге, пәтерлік кооперативтеріне байланысты. Сондықтан осы науқан басталмастан бұрын үйлердің жылыту жүйелерін тағы да бір тексеріп, қосымша Трансэнергомен акционерлік қоғаммен байланысып, үйдің астарындағы элеваторларын тексертіп, үйдің дайындық жөнінде техникалық төлқұжат алу керек, паспорт дейміз, акт дейміз. Бүгінге дейін көпқабатты үйлердің біразы тексеріліп, дайындық құжатын алған. Ал ақау бар немесе әлі де толықтай жөндеуді қажет ететін үйлер мамандардың бақылауында тұр. Олар көрсетілген мерзімде дайын болулар шарт. Бүгінгі таңда барлық үйлер былайша айтқанда уже 100%-дай қосылып тұрғандар бар. Бірақ оның ішінде де кеш бастап әлі бітер алмай жатқандар да бар. Бірақ олардың бәрі осы атапетін сезонға бірінші маусымға, бірінші қазанға дейін олар бітіреміз деді, соны күтіп отыр. Ол бір-екі үйде қалды, ол контрольде, біздің қазір бақылауымызда тұр. Дегенмен мамандардың хабарлауынша қаладағы үйлердің барлығы толықтай дайындық шараларынан өткен жағдайда ғана жылу беріледі. Сондықтан жаз бойы қысты ұмытқан тұрғындардың кесірінен әлдеқашан дайын болған үйлер де жылусыз қалуы мүмкін. Осыны алғаннан кейін барып Трансэнерго үйлерді бүгін таңда қосады. Оған дейін бірде бір үй бүгін таңда ол паспортсыз, құжатсыз, дайындық құжатынсыз ешқандай қосылмайтын болады жылуға. Асель Салимова, Гүлнара Жолжанова, Алексей Оразов, Тәулік.